Барбан Казахстан Куртира қауымдастығына мүшелері Алматыдағы достық үйінде бас қосып, президент сайлауын өткізу туралы бастаманы қолдайтындықтарын білдірді. Қауымдастық мүшелерінің айтуынша, елімізде кез келген азаматтың біліп алып, сүйікті ісімен айналысып, кәсібін өркендетуіне барлық жағдай жасалған. Шағын және орта бизнесті қолдауға, инновациялық жобаларды қаржыландыруға мемлекет қыруар қаражат бөліп отыр. Дұрыс жүргізілген мемлекеттік саясаттың арқасында қоғамда татулық орнап, еліміз Ассамблея мүшесі ретінде президент сайлауының биыл өткені дұрыс деп есептеймін. Өткені 2016 жылы президент және парламент сайлауын қатар өткізу қиындау. Оның үстіне дүниежүзілік экономика мен халықаралық саясатта тұрақсыздық байқалады. Сол себепті президент сайлауын осы жылы өткізіп, Қазақстан 2050 стратегиясында көрсетілген міндеттерді орындауға бар күшімізді салуымыз керек. Бүгінгі таңда әлемдегі орын алған жағдайлар беделді тұлғаның мемлекет дамуындағы ролі өте маңызды екенін тағы бір көрсетіп отыр. Елдің өсіп-өркендеуі білікті саясаткер, тәжірибелі басшыға байланысты.